Assalamu alaikum kadirli ağayın. Özlerinizden birge Ghibrat bağdarlaması. Ğılım jolında jürgen bir ağamın narık gelip karık kılat dep jürgende narık basımızı jarık kılt dep aytkan estip edim. Karık bolıp jürgenderdi de bası jarık bolıp jürgenderdi de kündelikte ömürde körüp jürmiz. Bireuler ataları ұрттап ішіп, шайқап төгуге мол байлық қалдырғандай шалқып, құрық жеткен жерге дейін қарпып, тамақтың асылын ішіп, аттың арғымағын мініп жүр. Енді біреулер сабағал жерде үлістен қағылып, ордалы жерден орын тимей, не тойып тамақ іше алмай, не қыдырып жүре алмай, кедейліктің кісенін шеше алмай, пұшайман болып жүр. Жарлыны жетістіремін, кемді теңестіремін деп келген кеңес үкіметі жарлыны жетістірмесе де, бай мен кедейді көрер көзге болса да теңестірбеді. Қазіргі нарық заманда бұл айырмашылық айқын байқалуда. Бабаларымыз бақ дәулет Құдайдан дейді. Кез келген ауқатты адаммен сөйлессеңіз, Алланың берген ырзығы, Алланың берген байлығы шүкір деп отырады. Алланың беретіндігіне ешкім де таласпайды. Олай емес деп айтудың өзі күнә. Күнә болса да әдеттегідей осы жерде бірақ неге деп көп дүниеге келісе алмайтыныңды білдіргім келеді. Мысалы, Құдайын ұмытып, біреулерді алдап, еңбегін қанап, біреулерден ұрлап байып жатқандар бар ғой. Күндіз-түні құлшылығын жасап жүрсе де, ішерге тамағы, киерге киімі жоқ кедейлерді де көріп жүрміз. Әділеттілік қайда деген сауал адамның санасын бір шарлап өтетіні анық. Сонымен бүгінгі айтылар әңгіменің өзегі бақ дәулет Құдайдан ба деген сауалдың төңірегінде болады. Адамның байлығы оның әмияндағы теңгенің санымен өлшенбейді. Джордж Самуэл Клейсон. Иә, байлық деген сөздің ауқымы, байлық деген ұғымның мазмұны өте кең. Байлық тек малмен, дүние мүлікпен, ақша, алтын сияқты материалдық құндылықтармен есептелмейді. Денсаулық, ақыл, білім, өнер, тағы басқа да абстракт ұғымдар жүйесінде қамтиды. Дегенмен де біздің қоғамда бай кедей десек, алдымен материалдық жағдайына байланысты адамдар ойға оралады. Сонымен неге бай, неге кедей? Дін ғалымдары Алла бізді неге кедей, неге бай етіп жаратты деген сауалдың өзі танымдық тұрғыда болмаса күнә болып саналады дейді. Жақсы, жаратушының жаратқандарына ешбір күмән келтірмей, танымдық тұрғыда бұл сауалдың жауабын іздеп көрейік. Мүмкін байлар Алланың сүйікті құлдары шығар, сондықтан байлықты үйіп төгіп беріп жатқан болар. Тіпті осылай деп санайтын діндер де бар. Бірақ ислам діні байлық үстемдіктің белгісі емес дейді. Бізге жеткен бір мысалда, бірде Хазіретті Мұса пайғамбар Аллаға: «Ей Алла, маған өз достарының бірін көрсете көр» деп тілек айтады. Алла тағала: «Пәлен жердегі қирандығы бар, сол жерде менің достарымның бірін көресің» деп жауап береді. Хазіретті Мұса жаратушы нұсқаған жерге аттанады. Сол жерден ол бақытсыз, әлсіз, қаусаған қарияны жолықтырады. Мұса қайтадан Аллаға мінәжат етіп: «Ей Алла, маған басқа бір досымды көрсетші» дейді. Көп күттірмей: «Пәлен деген сарайға бар, сол жерден менің өзге бір досымды көресің» деген жауап келеді. Хазіретті Мұса сарайға кірген кезде оның ішінде патшалардай уақыт өткізіп жатқан адамдарды көреді. Сол кезде: «Біздің басқа достарымыз осы» деп Алла аян береді. Ғибадат ету уақыты келгенде Мұса: «Ей Құдай, неге бір досың сонша кедей, ал екіншісі дәулетті» деп тағы да сұрақ қояды. Алла тағала: «Мына досымның игілігі кедейлікте. Егер оны ауқатты адамға айналдырсам, оның жаны күнәқарлыққа батады. Мен өз пенделерімнің жанын жақсы білемін. Мұқтаждықта өмір сүріп жатқан пенделерім өз-өзімен масайраған пенделерден артық. Өйткені кедей пенделер Хақ тағаланың пәрменімен еркін жаратылған» деп жауап береді. Яғни біз Құдайға не жаздық, Құдай бізді ұмытты деген ойдың өзі дұрыс емес. Байлық Алланың жақсы көретініне дәлел болмайды, және адамның кедей болуы Алланың азабына ұшырағандығы емес. Көңілді шын ниетпен қойсаң аққа, тура жол түзу бастар оңған жаққа. Біреуді бай, біреуді жарлы қылған, пендесін әр күйменен сынамаққа. Мәшһүр Жүсіп. Қарасуды қайғысы ішкен кедейдің бір күндік алаңсыз өміріне жете алмай, тіпті сол үшін бүкіл байлығын ұстатып жіберуге дайын байларды өздеріңізде көрген шығарсыздар. Әрине, бұл бақыт кедейлікте жатыр деген сөз емес, байлықтың қиямет күні сұралатын өз алдына осы дүниеде де шексіз бақытқа кенелте бермейтіні жайында айтылған ой. Кедейдің қайтып ақша тапсам деген уайымынан байдың байлығымды қалай сақтап қаламын деген қайғысы қиындау. Бұл дүние тұзды су сияқты, қанша ішсең де шөлің қанбай тілің қурап тұрады. Кедей бай болсам, бай Құдай болсам деген сөз өз құндылығын жақын арада жоғалта қоймайтыны анық. Сонымен барша заттың, дүние мүліктің иесі Алла екен. Енді қараңыз, күндердің күнінде Алла тағала: «Ей пендем, өзіңдікін ал да менікін қайтар» дей қалса не істер едік? Бізге не тиер еді? Дүние мүлікті қойып біздің кеудеміздегі шыбын жанымыз да жаратушының бізге берген аманат емес пе? Өзіне өзі қол жұмсап өмірден өткендердің жаназасы неге шығарылмайды? Өйткені олар
Allah'ın amanatına kıyanat jasagandar, janımız da, tänimiz de Allah'ınkı bolsa, bizge tük de tiymeytin anık. Adam kapıl dünyanı dermeniki. Meniki dep jürgennin bär onuki. Tän kalıp, mal da kalıp, jan ketkende, sonda oyla, boladı ne seniki? Abay. Biyik mınara tur deyik. Sol mınarağa әрең күнін көріп жүрген үш адамды алып келіп, мол сияпат беріп, біреуін төменде қалдырып, екеуін екінші қабатқа көтеріп, одан да көп сыйлық беріп, екіншісін сол жерде қалдырып, үшіншісін үшінші қабатқа көтеріп, одан да көп сыйлық берді дейік. Енді бірінші қабатта қалған кісі өзінен жоғарыдағыларға қарап өкпелеуі, екінші қабаттағы үшінші қабатқа қарап, оның сыйлығын қызғанып, маған неге аз берілді деп тулап, оларға ала көздену дұрыс па? Олардың бастапқыда ештемесі жоқ еді ғой, бірақ үшеуіне үш түрлі сый берілді. Астыңғы екеуіне үшіншінің бізден қай жер артық, неге оған көбірек берілді деген пендешілік ой келді. Біздің ештемеміз жоқ еді ғой, осыны берген адамға шын көңілмен алғыс айтайық деген ой болмады. Біреуді бай, біреуді кедей етіп неге жаратты деген сауалдың жауабын осы мысалдың негізінде қарасақ мүмкін табылып қалар. Алла Тағала байлыққа лайықты адам мен лайықсыз адамды білуші, әрі байлық беріле қалса жағдай қандай болатынын хабардар. Ал үстемдік имандылықта, тақуалықта, ізгі амалдардың көптігінде, байлығы мен атағына, шыққан тегі мен мансабына байланысты ешкім артық саналмайды. Егер Алла пенделерінің ризығын өлшеусіз көбейтіп жіберсе, онда жер бетінде бей-береке тақуал туар еді. Бірақ Тәңірі әр нәрсені өз қалауы бойынша мөлшермен ғана түсіреді. Оның пенделерінің ахуалын толық біліп, айқын көріп тұратыны даусыз. Шура сүресі 27-ші аят. Яғни барлық адамдардың ризық несібесін көбейтіп, барлығын байытып жіберсе, мына жалған дүниедегі тепе-теңдік бұзылар еді. Қалай дейсіз ғой, қараңыз. Физика заңдылығына сүйенсек, ең ұсақ бөлшектерден бастап, орасан зор аспан денелері дейінгі әрбір нәрседен плюс-минус зарядтары сияқты қарсы жақтарын көруге болады. Дін ғалымдары қоғамда осы жаратылыс заңдылығына мойынсынуы тиіс дейді. Олай болса, адамзат баласының бір тобы бай, көпшілік кедей. Біреулер тойып секіреді, біреулер тоңып секіреді, біреулер ауру немесе мүгедек, енді біреулердің дені сау. Міне осындай қарама-қайшылықтардың болуы заңды. Төрткіл дүниені түгелдей бір полюске топтастыруға болмайтын сияқты, адамдарды да бірдей дәрежеде ұстап тұру мүмкін емес. Нахл сүресінің 71-ші аятында Алла сендердің дәулеттеріңді біріңнен біріңдікін артық етті делінген. Бай кедей бәрі бірдей Құдайға құл. Біреуді кем қып қойған, біреуді мол. Бай кедейге ауызсын, қарасын деп шеберлікпен жаратқан құдірет сол. Мәшһүр Жүсіп. Мәшһүр бабамыз байдың байлығында кедейдің де үлесі бар екендігін ескертіп тұр. Яғни байлықта береке болу үшін басқаларға қарасу, көмектесу керек. Біз бәріміз шама шарқымызға қарай садақа береміз. Алла разылығы үшін және алған адам аздап болса да керегіне жарасыншы деген оймен. Біз азғантай деп ойлаған садақа сол кезде былай деп айтады екен. Мен сенің қолыңда азғантай едім. Сен мені садақа беру арқылы көбейттің. Мен сенің қолыңда қысқа едім. Сен мені садақа беру арқылы ұзарттың. Мен сенің қолыңда қор едім. Сен мені садақа беру арқылы құрметтеттің. Мен сенің қолыңда дұшпан едім. Сен мені садақа беру арқылы дос еттің. Енді мен сені қиямет күніне дейін пәктеймін. Қараңыз, азғантай ғана садақаның өзі қиямет күніне дейін пәктеймін деп отыр. Ал егер шамаңыз жетіп, жағдайыңыз келіп, зекет берсеңіз, оның сауабы қаншалық десе көп болатын елестетіп көріңіз. Өкінішке орай, таудай сауап демес, жиғанынан жырып біреуге бергенде табар пайдам не деп ойлайтындар көп. Малдарыңды зекет беру арқылы қорғаңдар, ауруларыңды садақа берумен емдеңдер, бастарыңа келетін пәлелерге дұғаларыңмен дайындалыңдар деген пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам хадисімен бұл сұрақтың жауабы тәмәм дей салуға болар еді. Бірақ діннен алыс, бойларында, ойларында байлыққа деген қомағайлық меңдеп, қанағатсыздық жайлап, тәкаппарлану, паңдану сияқты жаман қылықтар билеген адамдарды бұл жауап қанағаттандыра қоймайтыны белгілі. Олай болса, басқа қырынан қарап көрелік. Алыстан кедейліктің алдынан шық, төбесі көрінген соң қиын болар. Шал Құлекеұлы. Бағдәулет Құдайдан дейді бабаларымыз. Құдайсыз қорай да сынбайды деген де солар айтқан. Келісесіздер ғой. Олай болса, бай болу Құдайдың көмегімен,
Құдайдың қалауымен екен. Алла Тағала мол ырзық несібе берді. Бай қуатты болдыңыз. Зауыт, фабрика, бірнеше қабатты сауда үйін салдыңыз. Басқа да жетістіктерге қол жеткіздіңіз. Тағы да қайталап айтайық, Алланың қалауымен. Содан бір күні сауда үйіңіз өртенді. Біреулер бір адамдардың салғырттығынан десе, біреулер бәсекелестердің ісі деп болжайды. Осындай толып жатқан себептер айтылады. Байдың дүниесі өртенсе, кедейдің сіріңкесін кінәлайтын әдетіміз тағы бар. Енді қараңыз, Құдайсыз қорай да сынбайды деген бұрынғылардың сөзіне жүгінсек, өрттің шығуына Құдайдың қатысы бар болды. Олай болса, соншама байлықты беріп, неге өртеніп кетуіне жол берді деген сауал туындайды. Міне осы жерде пайғамбарымыздың малдарыңды зекет беру арқылы қорғаңдар деген сөз алдыға шығады. Яғни зекет бермегендіктен бақылаусыз қорғансыз қалды. Өрт көрінді немесе ұры қарының қолында кетті. Түйіндеп айтсақ, өзіңізді мұсылманмын дей тұра, жағдайыңыз келе тұра, дүние мүлкіңіз зекет мөлшеріне тола тұра, бес парыздың біріне жүре қарасаңыз, арманыңыз ішіңізде, бармағыңыз тісіңізде кететіні анық. Сақтанғанды сақтаймын деген жаратушының сөзі осындай да айтылған. Елің асып тасып отырғанда кедей әрі кемшін болғаның ұят. Елің арып ашып отырғанда бай бағылан болғаның ұят. Конфуций. Ислам діні байлар кедейлерге көмектесуі керек. Байдың байлығында кедейдің үлесі бар дегені, кедей адамға байлар садақа береді, жата бер, немесе жұмыс істеме, садақа сұрап қолын жайып отыр деген сөз емес. Керісінше ислам діні адам баласын еңбек етіп ризық табуға шақырады. Жұма сүресінде намаз оқып болған соң әр жерге бытырап Тәңірдің ризығын іздеңдер, мақсатқа жетеміз десеңдер, Алла жолында көп дұға айтыңдар делінген. Хаким ибн Хизам былай дейді: "Мен бір күні пайғамбардан бір зат сұрап келдім. Ол сұраған затымды берді. Екінші рет тағы да сұрап келгенде сұрағанымды беріп, ей хаким, расында мына мүлік жаңа піскен жеміс тәрізді. Кең пейілдікпен алғанға бұл берекелі, ал ашкөздікпен алғанға берекесіз болады. Мұны ашкөздікпен алған кісі қанша жесе де тоймайтын адам тәрізді болады. Есіңде болсын, беруші қол алушы қолдан артық" деді. Пайғамбардың осы сөзінен кейін мен: "Я Расулалла, сізді елші етіп жіберген Алланың атымен ант етемін, осы дүниеден өткенімше ешкімнен ешнәрсе сұрамаймын" деп уәде еттім дейді. Ал Муғаз ибн Жабал: "Қиямет күні бір періште Алла Тағаланың жер бетіндегі ең жүк көретін пенделері қайда" деп дауыстағанда, мешітте тіленшілік жасайтындар тұрады дейді. Бір адам тіленшілікпен бір есік ашса, Алла Тағала оған кедейліктің 70 есігін ашып қояды. Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам. Тірлікте кейде қалағаныңды емес, қармағаныңды аласың. Дегенмен де бай мен кедейге ортақ бір дүние бар. Екеуіне де ақша жетіспейді. Алайда ақша ешкімге байлық әкелмейді. Ақшасы көп адамның ашкөздігі оянып, бұдан да көп болса екен деп тілейді. Себебі ақшасы көптің одан да көп ақша табуға мүмкіндігі бар. Бірақ қанағат болмағаннан кейін бұл процесс тоқтаусыз қайталана береді. Тоқтайтын жерін бабаларымыз қазы кертіп, жал шайнап, байды өтеді өмірден, қара талқан жалмалап, жарлы өтеді өмірден деп айтыпты. Динардың құлы бақытсыз. Дирхамның құлы бақытсыз. Дүниенің құлы бақытсыз. Бір ақылды кісіден дәулетті кім, дәулетсіз кім деп сұрағанда, дәулетті адам мал жия білген, жиған жеген, бере білген. Дәулетсіз есілдерді мал жию болып, өзі жеуге қимаған, сөйтіп өмірдің өткен білмеген адам деп жауап беріпті. Көмбенің иесі екеу, біреу көмген, екіншісі көрген деген сөз бар. Баяғыда бір бай бақшасына ат басындай алтынды көміпті. Көміп жатқан көршісі көріпті. Бай анда-санда алтын қазып алып қайта көміп қояды екен. Содан күндердің күнде кезекті бір қазғанда алтынның орнында тас жатқанын көреді. Алтынның қолды болғанын, өзі көрт болғанына өзі көртені өкініп, өкініштен өкіріп жатқан байға көршісі: "Әй көрші, алтынның қызығын көрмейтін болғаннан кейін ол жерде алтын көміл жатыр ма, тас көміл жатыр ма, саған бәрібір емес пе?" депті. Дүниесін не өзіне, не өзгеге қимайтын адамды бай деп айтудың өзі қиын. Бір адамдар бар дәулетті, сөзге шешен, өнерден де махрұм емес, бірақ олардан бір кем дүниені сезесің, өзіне ыңғайлы, өзіне пайдалы шеңберден шықпайтыны, жақсы болып көрінудің амалдарын меңгергені білініп тұрады. Материалдық тұрғыдан бай болса да көңілі кедей, шіреніп креслода отырса да ойы құлдық деңгейде. Қыста қар сұрап ала алмайсың, сараң. Ал сараңдық жазасыз болмайды, сараң болудың өзі жаза. Дүние құмар адаммен бірге отыру дүниеге деген құмарлықты ғана қоздырады. Бір адамдар бар, жиған дүниесі жоқ, көсіліп сөйлемейді. Жоқшылық ішіп жегізбесе де, қыдыртып жүргізбесе де көңілі бай. Абақтыда отырса да ойы азат, кедей болса да жомарт.
Міне осындай жандар адамзат баласын басқа тірі тіршіліктен биіктетіп тұрады. Қаншама адамды көрдім, үстінде лыпасы жоқ. Қаншама киім көрдім, ішінде адамы жоқ. Керең дүние кедейдің үнін естімейді, кедейдің аяғына кез келген аяқ киім шақ келеді деген сияқты сөздер өте көп. Дегенмен де мал мүлкі жиған терген аз адам кедей емес, барға қанағаты жоқ адам кедей. Дүние байлығы пендеге тек тағы да менде болса екен деген қалауды ашкөздікті үйретеді. Біз шерге тамағы, киерге киімі жоқ деген сөзді жиі қолданамыз. Шынымен солай ма? Солай дейін десең, аштық арзан, талғампаздық қымбат, аштық қарапайым, оған қарын тойса болды, қалай немен бәрібір, қалғанның барлығы қанағатсыздықтың, талғампаздықтың, кесірліктің кесепаттары. Мына дүние тұзды су сияқты, ішкен сайын шөлдей бересің. Сары уайымның, үрейдің, қомағайлықтың, басқа да толып жатқан жаман әдеттердің тізгін сәл босатып, кішкене болса да ерік беріп алсаңыз, мүлдем ие бола алмай қаласыз. Неге? Өйткені олар сіздің болмысыңыздан тысқары, сыртқа азғырушылардан күш алып кетеді. Егер сен пифоклды байытқың келсе, оған үсті-үстіне ақша берме. Оның қомағайлығын қысқарт. Эпикур. Жаратушы мені бір жартпай-ақ қойды-ау деп, әр күн налумен, кіжінумен өтісетіндер бар. Сондай адамдарға кедейлер жұмаққа бірінші кіреді деп айтып көріңізші. Ақымаққа ақыл айтсаң, атаңның басы дейдінің нақ көзін көресіз. Жалпы бұл өмір сынақ үшін, яғни осы жалған өмір, бақилық өмірдің егістігі. Осы дүниеде сынақтан сүрінбей өтсең, қанша қиыншылық көрсең де, Алланы ұлықтап берген ризығына шүкіршілік етсең, о дүниеде бейнет ұмытылып, зейнетке кенелесің деп айтқаныңды аңыздай, естіген ертегідей қабылдайды. Көңілі кедей адамды еш нәрсемен байыта алмайсың. Кедейлік ұшағайынды болады, үлкені кежірлік, ортаншысы еріншектік, кенжесі ұйқы дейді мәшһүр жүсіп. Менің адамның кедейлігі емес, оның ойы мен жанының кедейлігі қынжылтады. Омар Хайям. Әлемнің бар қиындықтары басыңызға үйіліп, кедейліктің кісенін шеше алмай, шыдамыңыз шегіне жеткендей болып, өмірден түңіліп, аспан жерге түсіп, жерден көріліп кеткендей күйде болсаңыз, тағы да сәл шыдаңыз, өйткені өміріңіздің басқа бағытқа өзгеретін нүктесіне жетіп қалдыңыз. Өкіншісі көп адамдар сабырсыздықтарынан сол нүктеге жете алмай қалады. Балам, адал кәсіп арқылы өзіңді кедейліктен құтқар. Адам кедейлікке түсті ме, онда мына үш жаман қасиет пайда болады. Діндарлығы әлсіз болады. Ақылы төмендейді. Кісілік қасиетін жоғалтады. Бұлардан да бетері оны адамдардың көзге ілмей, келеке қылуы. Лұқман Хәкім. Тағдырымыз шытынап, шаруамыз шалқаяқтап кеткендей болады, бірақ сол шытынаған жерлерден Алланың сәулесі сыналып кіретінін ұмытпайық. Әрбір істің қайыры бар деген сөздің астарында осындай дүние жатыр. Дүние байлығы барлық қиындықтардан құтқармайды, керісінше басқа қиындықтарды туындатады. Дәулет келерінде тойға келген қыздай, кетерінде қолғы ұстаған мұздай. Байлықты көп қуған жерде бақыттың басы қисаяды. Бақыттың қонғанын біле бермесек те, ұшқанын теріс айналғанын жақсы сезінеміз. Өйткені байлық қуам деп жүріп, ұшырып алған бағымыздың орнына кедейлік есік қағып тұрады. Бұл жолғы кедейлік мүліктің азайғандығынан емес, қомағайлықтың артқанынан. Адал еңбек, ақ пейіл, мейірім жоқ, осы болар таза ақыл өлді демек деп Шәкәрім Қажы айтқандай, дүние деген құмарлық жеңіп, адамға деген сүйіспеншілік жеңіліп, ақылға деген қажеттілік жерленеді. Абайдың махаббатсыз дүние дос, хайван қоны қосыңыз дегеннің астарында осы дүние жатыр. Егер де жаратушыға айналаңыздағы адамдарға, ағайын туысқа деген махаббатыңызды дүниеге деген құмарлық жеңсе, өз үшін оттаған хайваннан айырмаңыз бар ма деген сөз туады. Алла жаратқан болмысыңызды сақтап өмір сүрсеңіз ешқашан кедей болмайсыз. Ал егер де адамдардың пікірімен санасып өмір сүрсеңіз, ешқашан да бай болмайсыз. Өйткені көпшіліктің көңілінен шығамын, көптен озамын деп көп дүниеңізді жоғалтасыз. Мына жалған дүние өмірге келгенімізде не алып келдің деп тексеріп, кетерімізде менікін таста, қалай келдің солай қайт деп жалаңаш жібереді. Дүниенің дүниесін өзіне тастап кетеміз. Сонымен бақ-дәулет Құдайдан ба деген сұрағымыздың жауабын Майлықожа бабамыздың кедейлікте, байлықта ешкімнің маңдайына мәңгілік жазылмағаны жайында айтылған бір ауыз сөзімен түйіндейік. Жаман жақсы Алланың боладысы қалаған, дәулет көшіп біреуден біреуге қонар жаңадан дейді. Дәулет қонатындардың қатарында болуды Алла нәсіп етсін. Аман сау болыңыздар.